Ал Алматыдағы Достық үйінде мемлекеттік қызметшілер күніне арналған салтанатты шара өтті. Қала әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев ел мүддесі үшін еңбек етіп жүрген 11 қызметшіге алғыс хат табыстады. Екі маман үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісімен марапатталды. Мемлекеттік қызметшілердің кәсіби мерекесіне арналған салтанатты шара Алматы қаласы әкімі орынбасарының және мемлекеттік қызмет істері агенттігі Алматы қаласы бойынша департаменті басшысының құттықтауымен басталды. Арман Қырықбаев маңызды міндеттің үдесінен шығып жүрген барша әріптестеріне алғыс білдірді. Мемлекеттік қызмет жауапкершілік жүгі ауыр, маңызы зор, мәртебелі міндет. Мемлекеттік қызметші болу елдің аманатын ақтау, адал еңбек етіп халықтың сенімін ақтау деген сөз. Ел болашағын баян етіп ұлт мәртебесін көтеретін мемлекеттік қызметшілер. Алматылық 11 мемлекеттік қызметші қала басшысының алғыс хатымен марапатталды. Ал мемлекеттік тілдің қолданылу аясын кеңейтуге үлес қосып жүрген Мақпал Қоңырқұлжаева мен Бостандық ауданы әкімінің орынбасары Жанар Сәдуақасова үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісінің иегерлері атанды. Халық үшін, ел үшін деп еңбек етіп жатқаннан кейін біздің де бір кішкентай бір үлесіміз бар осы мемлекеттің қоғамның дамуына. Сондықтан бүгін бізді елеп, ескеріп осылай марапаттап жатқанына өте қуаныштымын. Сол үшін үлкен алғысымды білдіремін. Мемлекеттік қызметшілердің барлығын өзіміздің кәсіби мерекемізбен құттықтаймын. Барлықтарына тек жұмыста табыс тілеймін. Өстіп мемлекеттік тіліміз дами берсін. Айта кетейік, 2013 жылы 23 маусым елімізде мемлекеттік қызметші күні болып бекітілді. Ал 2014 жылдан бастап бұл күн кәсіби мереке ретінде атап өтіле бастады. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы.